Нұрсұлтан Назарбаевтың ғұмырынан сыр шертетін ұлы адам туралы ұлағатты кітап атты еңбек халықтың үлкен қызығушылығын оятты. Тіпті туындының электронды нұсқасын шығаруға жеттеген бастамада көтеріліп отыр. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Ел тарихымен бірге өрбеген елбасы өмірі туралы туындыны оқуға асық жандар көп. Нұрсұлтан Назарбаев тарих үшін маңызды оқиғалардың басы қасында жүріп, қиын кездері жағдайды өз қолына ала білгендігі белгілі. Автор кітапты 1986 жылға желтоқсан оқиғасынан кейін жаза бастапты. Әр тарихи сәт назардан тыс қалмаған. Тың деректер де бар. Мені елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың кез келген тығырықтан жол таба білетіні таңғалдырады. Мәселен, 91 жылғы жағдай тектоникалық күйреуімен тең. Қазақстан көшбасшысы сондай қиын жағдайда да оң шешім қабылдап ел тірегі бола білді. Сондықтан халқы мемлекет басшысын ерекше қадірлейді. Кітап авторы Ресейдің еңбек сіңірген мәдениет қайраткері, тарихшы, жазушы, публицист Николай Зинькович. Туындының орыс тіліндегі нұсқасы 2000 дана, аудармасы 2000 данамен жарық көрді. Алайда бұл елбасын үлгі тұтқан жастар үшін жеткіліксіз. Сондықтан кітаптың электронды нұсқасын жасау қажет дейді Қазақстан 2050 жалпы ұлттық қозғалысының атқарушы директоры Олжас Әбуов. Ол адам туралы ұлағатты кітап атты кітабы Google кітапханасында қосылып жатса, мен ойымша бұл тек жастардың ғана емес, шетелдегі қазақтардың да оқырмандарды қамтиды деп ойлаймын. Бұл кітап тек жастарға емес, үлкен кісілерге де оқуға қызықты болады деп ойлаймын. Өйткені бұл кітаптың ішінде жазылған елбасының қызықты жағдайлары, алдына қойған мақсатына жету бойынша үлгі ретінде, өнеге ретінде қолданылатын материалдар бар. Елбасымыз туралы ғана кітап емес. Бұл жалпы біздің еліміз туралы, біздің тәуелсіздігіміз, егемендігіміз туралы кітап деп айтуға болады. Сондықтан да біздің оқушыларына ғана емес, студенттеріне, жалпы қазақ елінің жастарына бұл өте қызықты кітап болады деп сенемін. Өйткені сонда ашпаған тарихтың беттері бар. Кітап екі бөлімнен тұрады. Үшқоңырдан шыққан Ұлан атты алғашқы бөлімге елбасының балалық шағы арқау болса, мәртебелі президент бөлімінде Нұрсұлтан Әбішұлының көпке үлгі болған тұлғалық қыры баяндалады. Бұл кітап біздің тарихымызды да, президентіміздің біздің экономикалық дамуымызға қосқан үлкен үлесін көрсете алады. Жас ұрпаққа бұл кітап мұра ретінде бір кеңес ретінде бола алады. Негізінде әлемдегі лидерлердің кітаптарын өмір баянын оқыған дұрыс деп ойлаймын. Өйткені олардың еңбек жолында қиындықтарды қалай жеңгенін үйрену үшін оқу керек деп ойлаймын осы кітапты. Саяси көшбасшылар мен тарихи тұлғалар туралы 30-дан астам кітаптың авторы Зинькович үшін бұл туындының орны бөлек. Ол 1986 жылдан Қазақстанға жиі келіп, зерттеу жүргізген. Содан бері ел ішінде Нұрсұлтан Назарбаев туралы оғаш пікір естімеген публицист ұлт болашағының әлі алда екендігін айтады. Сондықтан халық сенімін ақтауда аянбай тер төккен елбасы ерлігі үнемі ел жадында деп сенеді. Гүлмайра Қуатбайқызы, Айдос Меделбеков, хабар 24.